Орал қаласында жас өрендердің қатысуымен Асқақ Ордам Астана атты президент шыршасы өтті. Думанды шарада жас өскіндер ертек әлеміне сапар шегіп, аңыздағы кейіпкерлермен кездесті. Аяз Ата мен Ақшақар алдында өнерлерін көрсетуге мүмкіндік алды. Әрине, басы балалар елбасының мерекелік сыйлықтарына ие болып, жүрекжарды құттықтауын тыңдады. Сән салтанаты келіскен шырша мерекесі балаларға ұмытылмастай әсер қалдырды. Шырайлы шырша, көңілді әуен, ерекше безенген театр фойесінде шынайы мерекелік көңіл күй сезіледі. Жүздері бал бол жанған балғындар шат-шадыман, өйткені бұл өрендердің асқа өткен мейрамының бірі. Биыл қазақ елі халықаралық экспо көрмесін абыроймен атқарды. Келер жылы да еліміз үшін елеулі оқиғаларға толы болмақ. Оның бастысы Астананың 20 жылдығы. Сондықтан да биылғы президент шыршасының тақырыбы Асқақ Ордам Астана деп аталды. Жаңа жылға бәйтерек киім костюмін алып келдім. Себебі тәуелсіздік алғалы Астанамызға 20 жыл болды. Астананың бас символы бәйтерек. Сондықтан да мен бәйтерек киімін киіп келдім. Рухани жаңғыру бағдарламасымен байланыстырылған мерекелік шарадан ерте кейіпкерлермен қатар батыр бабаларымыздың бейнесінде байқауға болатын. Балалар Керей мен Жәнібекке көмектесіп таңбалы тастың ізіне түсті. Шымшыдырық оқиғалардың куәсі болды. Ақыры әділдік орнап, жетірудің басы тоғысты. Осы сәтте шырша тойының құрметті қонағы облыс әкімі президент шыршасының шамын жақты. Екі, үш, біздің шырша. Бұдан соң балғындар ескі жылды шығарып салып, жаңасын қарсы алды. Ал оларға елбасының жүрек жарында лебізін жолдауы ұмытылмас ерекше сәт еді. Қымбатты балалар, баршамыз асыға күтетін жарқын мереке жаңа жылға санаулы күндер ғана қалды. Мен сендерді алды келе жатқан жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймын. Осынау шырша тойы естеріңде қалатын ерекше кеш болады деп сенемін. Сендер берекелі, бейбіт елде өсіп келе жатқан бақытты ұрпақсыңдар. Халқымыз өсер елді өскелең ұрпағынан таниды деген сөзді бекер айтпаған. Ата-ананың үкілі үмітін ақтайтында, туған еліміздің асқақ рухын сақтайтында мына сендер. Сондықтан біз ақылды да алғыр, зерделі де зерек болғандарыңды қалаймыз. Айналайын балалар, мен бәріңе мол игілік жарқын болашақ тілеймін. Балалық шақтарың базарлы, өмірлерің ажарлы болсын. Жаңа жылда армандарың орындалып, тәуелсіз елімізбен бірге өсіп өркендей беріңдер. Мерекелеріңмен. Сондай ертеңгілікке келген әр бала елбасын құттықтау жазылған арнайы хатқа ие болды. Ғажайып кештің куәсі болған жеткіншектерге облыс әкімі Алтай Көлгеновте ізгі тілегін жеткізді. Жаңа жылдық шырша бұл елбасының атынан арнайы сіздер үшін ұйымдастырылып отыр. Сондықтан жаңа жылда арман орындалады дейді. Армандаңыздар, бірақ арман орындалу үшін еңбек ету керек. Жалқаулықтан қашу керек, жалқау болмау керек, сабақ жақсы оқу керек, мұғалімдерді, үлкендерді тыңдау керек, достарға көмектесу керек, жақсы істер жасау керек, жаман қылықтан арылу керек, жамандық жасамау керек. Сіздің еңбектеріңіз ол оқу, спортпен айналысу, өнермен айналысу. Сол еңбектеріңізде жақсы жетістік тілеймін. Отбасыларыңызға амандық тілеймін. Ойлаған армандарыңызға жетіңіздер. 2018 жыл барлығымызға құтты, сәтті және қуанышы мол жыл болсын. Шыршаға қатысқан әр балаға президент сыйлығы табысталды. Биыл бұл іске бюджеттен 16,16 миллион теңге бөлінген. Әрбір балаға арналған биылғы жылы шырша сыйлығы 86 мыңның үстінде, әрбір бір балаға арналған. Оның ішінде айтып өттім ғой. Қысқы киімдер жылы, спорттық киімдер, сонымен қатар банағы жеңіл киетін джинсы, кофталар және кітаптар, елбасының атынан құттықтау хаты және тәтті сыйлықтар бар. Президент шыршасы 180 балғының басын қосты. Өнерлі де озат оқушылар, аз қамтылған және көп балалы отбасынан шыққандар. Сондай олардың арасында мүмкіндік шектеулі және ата-анасының қамқорлығын сақтаған жеткіншектер де бар. Сән салтанаты келіскен шырша мерекесі балаларға ұмытылмастай әсер қалдырды. Бүгінгі жаңа жыл өте керемет өтті. Менің ойымша барлық балалардың көңілінен шықты деген үміттемін. Себебі мұнда деген көп деген мультфильм кейіпкерлері және де көңілді бағдарлама болды. Шыршаны айналдық және де кішкентай балалардың билеріне дейін өте әдемі болды. Рауан Дәлі, Рүстем Ішжанов, Алмас Әдиетов, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы.